بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت يسبلغان الله اسمه بلان اختبارыгызга бүтүн дүнья татарлары конгрессинин Башкортостан вакилдиги һәм Башкортостан татарлары милли мәдәни автономиясынын бүйүк ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасынын бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Azizlerim, bugün ihtibarınızga milli başkurt profesyonel sahnemizin cevheri bulgan, sanatımızın yıldızı. Majid Gafuri isimindeki Başkurt Devlet Akademiya Drama Tiyatrı'nın artisti, Başkurtistan'ın halk artisti, Rusya'nın ad kazangan, Stanislavski isimindeki devlet bulagi lauriyatı, hem Başkurtistan'ın Salavat Yulayev isimindeki devlet bulagi lauriyatı, Zakir Ulu Alih Ханов, Гали җанаплары. Хуш килдегез, Алек Закирович. Рәхмәт, һау булыгыз. Һәр сәнгатьнең бар мәктәбе. Һәм шул мәктәп аркылы аны иранып була. Әйтегез әле, бу сәнгатькә, бу шәрәфкә сез кемнәрдән ирәндегез? Кемнәр сезне сезнең яшьлектә бу һөнәргә, бу сәнгатькә гашыйк итте? Мин шундай бәхетле кешеләрнең исәбенә инәмдер. Сәнгат, иҗат, матурлык, мәдәният, әдәбият күк нәмәләр, аңламалар миңа атайым һәм әсәем аша канга һиңгән. Сөнки улар үз вакытында Кыйгы театрында эшләгәндәр артистлар булып, һуңнан инде бүгенге Мөбәрәков исемендәге Сибай драма театрына эшкә күскәндәр. Менә мин әле уйлап куям, хугыштан һуңгы 6 ел гына үткән ел, 51-нче елда туганмын. Күз алдына килтерһәгеҙ, ул бит инде иң теге нидән һуң, хугыштан һуң промышленности күтәреү, яңы йорттар һалу, яңы ҡалалар төҙөү, яңы заводтарҙы эшкә ебәреү. Ниндәй бөйөк эшләр эшләнгән шундай вакытта, ләкин матди яҡтан, материаль яҡтан әллә ни бай булмағандар инде, дөрөҫөн генә әйткәндә. Шуға күрә артистарҙың эше лә баһалануы халыҡ тарафынан, мөхәббәт, халыҡ тарафынан менә ижадҡа һоҡланып йәшәгән кешеләр тарафынан яҡшы булһа, ләкин аҡса яғынан әллә ни булмағандыр инде, күп тә булмағандыр. Ләкин рух, ынтылыу, үз халқыңа шатлык килтереү, изгелек килтереү уларҙың төп маҡсаты булып торған. Һәм ошо маҡсатты улар намыҫ менән үтәп сыҡҡандар. Бына ошондай йылдарҙа мин тыуғанмын, һәм атай-әсәйҙең ошолай энтузиазм менән үҙ халҡына хеҙмәт итеп йөрөгәндә, мин аңлы рәүешкә донъяға инә башлағанмын. Һәм әлбиттә, әсәйем аша мин әдәбиәт, театр сәнғәтен күреп, ғашиҡ булып, ул шундай миңә ҡалһа менә тын, тәрән һыулы йылға ағып бара бит. Шуның шикелле, ошо ағым шикелле сәнғәт тә минең ҡанға, минең йәнгә ингәндер. Атай-әсәй аша. Алек Закирович, менә әйтәләр бит. Әдәбиәте сәнғәте булмаған милләт рухсыз диләр. Ә инде үзенең үткәннәрен, тарихын һәм мөхтәбәр шәхесләрен белмәгән милләт тә көчсез һәм бәхетсез диләр. Аллаға шөкөр, профессиональ башҡорт театрыбызның тарихы, көсе, ҡеүәте, рух гүзәллекләренә ирешелгән соңғы, мәсәлән, 100 йыл эчендә. Әлбәттә, бу шатлык, бу ҡуаныш, бу халҡыбызны хөрмәт һәм бөйөклөк иәсе иткән менә бүгенге Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театрын сез бер йылдызы. Халҡыбыз сезнең исем шәрифегезне белә. Ул ғына да түгел, хатта нәсел-нәсәп әтигезнең дә шөһрәтле тарихы безнең күз алдынан кичте. Шулай. Менә Алек Закирович, сезнең тормыш бик
мәғнәви үрімдәр білен барды. Сіз Башқұрт Академ театрында үшләдігіз, сіз бітәлі Оренбург зор театрында үшләдігіз, сіз Мәскәуді, Мәскәу театрларында, Россия театрларында үшләдігіз. Әлбәттә, бұ қызметігіз сізге айрым бір құрмет, айрым бір шәрәф кетірді. Әйтігіз әлі, сіз бұ тақдиріні өзігіз нешік фикірлейсіз, нешік ғаудаландырасыз бұ язмышығызны? Язмышыма Аллах Тағала менің тұрмышымды ұшылай құрғанына мен бары тек рахметлімін. 1973 жылда Өфі Дәулет Сәнғәт институтын тамамлап, театрға, Башдрам театрға ішке келгенде, менің көз алдымда тұрайыны 200-200 жылдар, рольдар, спектакльдар, гастрольдар, һәм мен көз алдымда ала келтірмейінім, мен бұл театрдан кетермін, сет ерді әшілермін, сет қалаға қатта көсірмін деген ой башқала еніп сықмайыны. Ләкін, юққағына айтмайдар бет, тұрмыш юлдары хикәлтәлі, оның қырқа бұрылмалары бар. Объектив ситуацияла, субъектив ситуация арқыры келіп туған вақиғалар. Кім сәбәпсі? Әлләне қырын қыраған кішілер ме? Яки болмаға, тұрмыш өзі шындай вақиға тудырған мы, бұна бұл өзгәріштерге. Мен қазір оларға түпсініп, еске алып тұрмайым. Ләкен шуна айтәһім килә, ысынлап та, өзі уақытында 1999 жылда мені оның сақтағы мәдәни министрі Әминев Салават Хырматович яңы ұйыштырылған Яш тамашасылар театрына художество етәксе етіп тағайынләне. Онда 3 жыл ярым мен ішләнім, 4 жыл хатта. Онан енді Мәскәуге мені ішке сақырдылар. Аркадий Радки есіміндегі Сатирикон театрында. Онда 4 жыл ішләнім. Шул 4 жыл ішләгенде Рифкат Вакилұлы Исрафилов, менің режиссер, менің оқытусым, менің досым, ол 4 жыл бойына нем әшіліп, ерейхің ен ол Мәскәуді. Әйді бірге әшілейік, бірге давам етейік, ижадығызды тегіп әйті тұрғас, мен ерәт етіп Мәскәуден Оренбургға көстім. Мен заявление тұтып кіргейнім Константин Аркадьевич Шарайкинға. Ол мен әйті, Олег, ен неме ойлайың? Кішілер бит Мәскәуден кетмейдер. Кішілер Мәскәуге келәләр, әйін мұна тұта келіп, неге Оренбургға кетірге тұрағын. Әлік бит Оренбургға, онда сылқыға ебәрелер енді. Әйін шында антылан. Сүргінге. Ләкен бұнда бүгінгі тұрмышта ижат елі, әлбетті мені аңлаған, мені білген режиссер янына көсі, ол менің өз тілегім, өз қарашым болды. Мен әйтерге тиешмін, мен 9 жыл Оренбург театрының, үлкі театрының, рус театрының сахнасында ішләнім, Максим Горький есімдегі театрда. Һәм ұшы жылдарда өзімдің ең зор, ең классик рольдерді ойнағанмындыр. Онан келіп енді неге мені Найля Абдулхайқызы Сафарғұлова Салават театрына баш режиссер етіп шақырды. Онда апарып қана ішләнім, енді 4 жылдан ашып кетті. Һәм ниһайәт, мына яңынан тұрмыш жолы бұрылып, яңынан Академ театрына 2012 жылда әйләніп қайттым. Мына Оренбург чыры. Мына халық арасында шундай әйтім бар. Анда бит сіз рус драма театрында ішләдігіз. Мына әйтәләр, әгәр дә кіші бір тіл білсе ғана, бір тілді дейлер бетінде, екі тіл білсе ғана, екі тілді дейлер, үш тіл білсе ғана, үш тілді дейлер, әйінде кіші бір тілгіне білсе, әне енді американец дейлер шылай бет. Әйі, мұна әйтігіз әлі, персонал сахнада
Rus театрында Оренбург халқын өзіңізге ғашық еткен актер бетсіз. Әйтегіз әлі мұна башқұрт тілі актерға Рус профессионал театрында үшілігіне ненде сізге бек үстігізден көп үшілерге тұр келді деп өлім мен. Бұл бек зұр қуат, бек зұр дәрт. Бұна бұл шекілеріне сіз нешек өте алдығыз? Мұхаммед Мұстафа олы, сіз дұрыс айттыңыз. Көп тілдерді білу ол әлбетте әйбәт. Мен рус тілін мәктепте русса оқығас білейінім, өзімсе өлейінім енді білем деп. Ләкін ол тігі ябай тұрмышта сөйлешу тілі. Рус сәхнә тілі бүтінлей екінсі. Мен бұны тұйдым Мәскәуге барғас, Мәскәуде лә ойнаған рольдарым болды. Онда енді тамашасының ішітеу тональнасы, тоны бүтінлей екінсі. Онда сақ қынахин басымды екінсірәк бірхәңді бір әйтәбінді интонация, говор. Говор хинің юқ тінлер. Әбіна интонацияла басымдарды әдірәк құзың қырағы айтыу. Ниндәйдір кинглік, хызың хүлігенігді рус тілінде дала кинглігі хиділәтейдер енді. Нейдер, бұлай саф русса хүлешкенде ол саққына ижіктер қысқарақ яңғырай, басымдар саққырақ қатырақ түші. Мұна үшіндай нүскәліктерді, өдінсәліктерді үйренірге тұра келді. Мен әйтірге тейшімін, 2 жыл бойына кесегі студенттарымын бір реттен басып, рус сәхнә тіліне үйрендім. Әйінді Мәскәуден Оренбургға келгес, мен рус артистарына өзім руссан сөйлешерге керекілігін үйрете тұрғайдым. Хатта шуға барып еттім. Мен алдағы сұрауға әдірек сақпына давам етіп шуна етейім. Бұна тұрмыштың өзгеріштері болғанда, түрлі театрларда болырға тұра келді. Әмміне мен рахметлімін. Сөнкі, Хүнер ол бір түрлі, артист, артист іші. Оның сәхнеге сығала, ол образ тудыра. Ошу образ мінен ол тамашасына өзінің партнері мінен бірге ойнап, сәхнелі қаракетленіп, тамашасына толқынландырырға, оға фәхім бірге тейш. Онда яңғы фікірдер тудырға тейш өзінің іші мінен. Мына бұл Хүнердің хызаттары, ол бүті театрларда бар. Башқұрт театрымы, татар театрымы, рус театрымы. Біздің хүнер бір түрлі. Ләкін, оның істегі құрылышы, оның істегі ритм, атмосфера, бір-біріңе болған мінесебет, режиссердің алымдары, мына бұлар мынанды айырылып тұралар. Һәм бұнда көңілің, көзің, құлағың, ол чүткей болырға тейш, ол аңларға тейш. Чужой монастырь со своим уставым не лезут, дейдер, әйімі. Хәм бұл бік тәдіріз. Башта көрірге керек, башта шул ағымға инірге керек. Ләкін мен шуна айтайым, әр бір театрда, көп театрдарда үшленім, ниндей ижат кішілерімнен аралашам да, мен әр уақыт олардан хүнер, өзімдің хүнеріме үлгі алдым. Ниндейдір яңылықтар астым. Әйтейік Райкин театрында ол Мәскәуде әбетінде онда бізі кіші келе бұлай еркілдеп, ұлтырып, үйләшіп болмай. Хау-ма-хау-ма қалың есік, тип хұрап, үлгірәің ауыл еніңі әйбәт-әйбәт деп ол атлап кеткен бұлай енді ол. Тұрмыш ритмі бүтінлі екінсі, онда шылай ешімәң бәлкі көп негемәге үлгіріп та болмайдыр. Оренбург театрында онда дала көк ейліп, уақыт яйғына аға. Бұна ұшы ритмдар олар барығыла, хин ойнаған сақта театр ішінде лі сағыла, сағылып қалайынды. Мен барығы үсінде рәхметлімін, өзімдің ядмышыма, Аллахы тағыла менің ядмышымды шылай құрған. Пес тә өкінмейім дә, өпкілімейім дә. Демәк, Алик Закирович, мұна мен профессионал актерлардан, театр қызметкерлерінден дә ішіткенім бар. Аларда шындай фикір бар.
Сағнада нәрсә турында сөйләуіңнен дә бигрәк нишек сөйләу оң мөһимрәк диләр. Димәк, менә бу дикция, илһамлану, тыныш билгеләре, күтәренке түбәнрәк җирләре, булар әлбәттә профессионализмның бер нишкәлекләре дип уйлыйм. Менә әйтегез әле, актерларның, театр осталарының, халыкларның күңеленә, йөрәгенә, бәгыренә үтә белүенең серләре нидән гыйбарат? Беренсенән, яхшы әсәр булырга тиеш. Драма әсәре. Безнең менә Мустай агай шикелле язган әсәрләр күк шундый әсәр булырга тиеш. Икенсенән, миңа калһа, режиссер бүгенге күзлектән сыгып эшләгән, яңа алымдар менән эшләгән режиссер булырга тиеш. Өсенсенән, һинең партнерларың, сәхнәгә сыккан иптәшләрең, коллегаларың һинең менән бер телдә һөйләшергә тиеш, бер тын алышта эшләргә тиеш, бер-береңне аңлап. Һәм дә әлбәттә, дүртенсе ул тамашасының бына бул әйберде кабул итергә әдер булуы кәрәк, аңлайыгызмы? Фикер йөртүе, хистәргә менә ни, хистәрде тере итеп, нискә кабул итә белгән тамашасы кәрәк. Бына шул сакта тулайым ниндәйдер әсәр торырга мөмкин. Ләкин һин мин артист тураганда әйтмәдем. Ләкин артист монда барыннанда өстен, чөнки ул сәхнәгә сыга шулык тамашасы алдына. Артистан талап ителә, беренсе сиратта ошо драма әсәренең төп фикерен, роленең төп фикерен аңлау, фикер йөртә белү. Һәм ул бүгенге көнгә аһаңлымы? Бүгенге көндә яңгыраймы? Менә ошоны аңлап, бүгенге көн проблемаларын күтәргәнен сыгып, тамашасыга йеткерә белү. Галимнәребезнең шундый фикерләре дә бар. Менә сез күп кенә театрларда, һәм төрле телле театрларда эшләгән кеше. Әйтәләр, менә бер милләт башка милләтләрнең гыйлемен, башка милләтләрдән өйрәнү кабилиятен югалтса, ул бөтенләй тормыш сәхнәсеннән төшеп калуы мөмкин диләр. Бу бер. Икенчесе, менә үзен тәнкыйтьләү кабилиятен югалткан милләттә тормыш сәхнәсеннән югалуы мөмкин диләр. Әйтегез әле, бу зур галимнәребезнең фикерләренә сез ничек карыйсыз? Мин килешәм, килешәм. Менә һез һорау биргәндә шул фикер искә төште. Безнең хөрмәтле Мустафа Сафич Каримов, Мустай Карим үз вакытында шаярып, менә бундай ситуация тураһында болай дип әйткәйне. Әгәр дә халык үзенә тәнкыйть менән карамай икән, әгәр дә халык бары тик үз-үзе менән маһайып яшәй икән, ул халык ярлы күңелле була. Аңлайһыңмы? Мин уны бөтенләй насар дип әйтмәйем, ләкин ул күңеле ярлы була. Шуға Мустайға әйткәйне, һеҙ бына тәгәрмәс уйлап тапканһығыҙ, ә беҙ һеҙгә тиклем ошо тәгәрмәсте майлай торған май уйлап таптық, тип йәнә лә фәстеребрәк, арттырыбрак ебәрә инде үҙенең качествоһын, үҙенең нейен, һәләтен. Был һүҙ аҫтында шундай төп мәғәнә ята. Һин башҡаларҙы ихтирам ит. Һин башҡаларҙы аңларға тырыш. Уларҙың мәҙәниәт, әҙәбиәт һәм күңел байлығын аңларға тырыш башта. Шуның менән һин өстен булырһың, тип. Хәбәрегез булсын, ғәзизләрем. Олег Закир улы Ханов. Ихлас мәхәлләбезнең асас ҡоролошона хәйер фатихасын бирүче, йыллар дәвамында юлыбызны яҡтыртыусы профессиональ сәхнәбезнең жәүһәре. Аның бу көннәрдә юбилей кешеләре билдәләнә. Без аңарға аның туған яғында, аның кіндік қаны
тамған жерлерді, аның басқан үзлеріне ғыл үстін деп дұғалар қылмақтабыз. Ама тағы да бақыт, барытек бақыт тілі. Алуғы ватаныбыз Русияда, ва жәннәт кібік мемлекетіміз Башқұстанда бақыт қияшы, һәм именлік юлдызы балқысын деп дұғалар қылмақтабыз. Һәм да Алек Закирович, әлбәттә, сізнің дә бит ғымарығыздә күкірәгізгә сыймаслық шатлықлар. Һәм әлбәттә, теге әйтәләр бит, бу дөньяның михнәте дә мәңге тормас, рәхәте дә һәр шак булмас дигәндәй, менә сезнең хәтер тартмагызда сакланган иң куанычлы һәм дә җан өзгеч көннәрегез хакында да әйтеп китегез әле. Куанычлы көннәрем шул. Үйләнү, институтты тәмамлау, улым туу, улымдың улы тууы, иенсәрем тууы, улардың укып йөрүе, улардың хау сәламәт булуы. Һәм бу тормышта яхшы күңелле кешеләр, әйтәйек, бына һезгә оқшаган, һезнең кебек, Мөхәммәт Мустафич, һезнең кебек кешеләр тормыш юлында ысырап, аралашу, күңелеңде байыту. Ошо менән мин бәхетлемен. Бына ошо күңел тартмасында ошо мизгелләр хаклана. Һәм шулар менән мин бәхетлемен. Али Зайтович, мен әйтәләр бит. Әгәр дә милләтнең күңеле инде икмәктә генә булса, бу бәхетсез милләт диләр. Ә менә күңеле хикмәттә булса, бу бәхетле халык. Аны әһли ислам галимнәребез дә булай диләр. Мөкәммәлдер кылган эшләре аның. Хикмәтенә акылы җитмәс һичкемнең. Димәк, бу Раббыбыз Аллаһ турында сүз бара. Менә сезнең калбыгызгә, йөрәгезгә Аллаһ хикмәтле гылым салган. Сез хикмәт иясе һәм фикер кадәр гүзәл булган сәнгать сахибе буларак. Сезнең өчен укылган дугаларыбыз тагы да күңел ухларыгызны җиһаннарыдан да киң әйләсен. Хызур, жәннәт бакчалардай дәвамлы булсын. Һәм хезмәтегезнең саваплары гамәл дәфтәрләрегезгә таңнар агырганчы, йолдызлар әйләнгәнче язылып торсын. Алек Закирович. Амин. Шулай булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Бүгенге программабыз шуның белән азагына якынлашты. Бик якында тагы да очрашулар насип әйләсен.